соқыр болған болатын. Яғни қай кезеңде болмасын атағы бір-біріне сай балуандар жарыстың қай кезеңінде болса да кездесуге тиіс болатын. Былтыр алғашқы айналымда Қазақстан 2-1 барысы Айбек Нұғымаров пен Мұхит Тұрсыновпен қатар кездескен болатын. Ал міне екі вице-чемпион қазір. Қандай тамаша кездесу. Екінші айналымнан-ақ бір-біріне жолығып отыр. Иә, жеңілгені жарысты жалғастырылмайды. Қандай өкінішті. Өте лайықты балуандар әлем барысында Қазақстанды танытқан балуандар, сондай-ақ Еуразия барысында да намысымызды қорғаған балуандар. Руслан Әбдіразақовтың да енді қос балуанды биылғы дайындығына да тоқтала кетейік. Руслан Әбдіразақов жыл басынан бері бірнеше оқу-жаттығу жиынын өткізді. Біріншісін Грузия мемлекетінде бастады, артынша Алматы, оңтүстік Қазақстан облысында, осындай таулы аймақтарда көбіне Руслан Әбдіразақов өзінің шеберлігін шыңдады. Асыл бәрменті аянып қалған жоқ. Алматы қаласында шетел асып өзін шеберлігін шыңдаумен қатар Қарағанды облысында соңғы бір айлық оқу-жаттығу жиынын керемет жоғары деңгейде өткізіпті. Алдың осы бәсеке алдындағы бір сұхбаттасудың сәт түскен болатын. Сол кезде Асыл Барменов енді өте салқынғанды, салмақты балуандардың бірі ғой, есі өзіңіз білесіз. Енді көреміз, Қазақстан барысында бақ шабаман, бап шабаман дейді. Осындай ұстанымнан айнымаған Асыл Барменов бүгінгі бәсекеге 100% дайымын деп айтқан болатын. Иә, шындығында. Және Асыл Барменов, құрметті көрермендер, өткен жылы сирек финалда оңтүстік балуанға да ескерту берілді, демек бүгі ұпайы Асыл Барменовте. Иә, бүгі ұпай жоқ, бұл жерде бір тек Руслан Әбдіразаққа ескерту берілген екен. Ендеше қазір бүгі ұпайы Асыл Барменовтің еншісінде. Асыл Барменов, құрметті көрермендер, екінші сыныптан бастап күреспен айналысқан екен. Секцияға барған кезде киетін киімі жоқ, ағасының қопылдаған киімін киіп барғанда жұрт тіпті күлген екен. Бірақ сол кезде намысқа тырысқан бала, міне көз алдарыңызда осылайша Қазақстан барысының таңдау тарихы. Ұлан Рысқұл күреске туған ағасы барып жүрген кезінде Садық Мұстафаев мырза Ұлан Рысқұлды жаттықтырып жүрген сәтінде осы Руслан Әбдіразаққа көз түседі Алматы облысында. Сол кезде Русланның әкесіне айтып, осы Русланды да ұланмен бірге күреске жіберу, ағалы әнілі болып күрестен қол үзген емес. Ал енді ескерту Асыл Барменовке берілді. Ендеше екеуінде де бүгі ұпайы. Және жаңағы әңгімені жалғастыра кететін болсақ, Нұрсұлтан Садық Мұстафаевтың айтуынша Руслан Әбдіразақов бала күнінде сидан қара домалақ болған сияқты. Сол жерде оны күреске тартқанда көп бапкерлер мұның болашағына онша сене қоймаған екен. Сол кезде әй, осы баладан бірдеңе шығады, назар аударыңдаршы деп Садық мырзаның өзі біраз ұсыныс айтып көрген екен. Бірақ артынша ұланмен қатар екеуін жаттықтырып осы деңгейге алып шықты. Және Руслан Әбдіразақов, өздеріңіз жақсы білетіндей, көрермен мырзалар, былтыр финалда, тек қана финалда Бейбіт Ыстыбаевқа есе жіберді. Бұл белдесудің жеңімпазы жаңағы осының алдындағы жекпе-жекте басым түскен Абдулов Айтуармен белдесетін болады. Яғни қарсыластары қазірден ақ белгілі. Екеуі әлде белсенді күресе алатын емес. Бұл енді Нұрсұлтан түсінікті ғой, екеуі бір бірін өте жақсы біледі, өте сақ күресіп жатыр. Сол иә, оқу жаттығу жиындарында да бірге жүреді. Қазақстан намысындықтан да бұл азаматтардың мұндай ескерту алып жатқанда түсінікті. Тағы да бүгі ұпайы жамбас ұпайы қазір Асыл Барменовтің еншісіне берді. Енді Руслан сәл белсенбесе болмайды. Және бір қызықты деталь айта кетейік, құрметті көрермендер, Асыл Барменов осы турнирге ең алғаш қатысқан қор болатын. Енді уақыт деген өтіп бара жатыр, қазірдің өзінде міне 30 жасқа келіп қалды. Былтырдан бері бұл азамат алсай дейтін лақап атпен күресіп жүр. Қандай тамаша. Иә, шынында да енді өзінің жастығы өтіп барады дәурендетіп дегендей, жастықтың өтіп бара жатқанын түсінген болар. Қазір алсай деген лақап атпен шығып жүр. Ал Русланның өздеріңіз жақсы білетіндей лақап аты сыр. Бәсекеде Руслан Әбдіразақов осы ұпай саны бойынша Бейбіт Ыстыбаевқа финалда ұтылған болатын. Ал енді Русланның барлық күресі, барлық әрекеті көпке таныс. Асыл Барменовте ешқашан аянып қалған емес. Енді Асыл Барменов үшін Руслан қандай болған күндезінде де күресте бозкілемді сәл ыңғайсыздау. Енді Русланның өздеріңіз көріп отырсыздар, бойы өте ұзын. Асыл Барменов санымен тағы да ескерту. Бұл жерде Нұрсұлтан, қазір
Бугупая, Руслан Абдразах не снижал, да? Руслан Казар, Бержамбас, я не беру Бугупая, именно Алда. Алда Гележат. Арсенал Снабр, Бержамбас, Супая Ганабар, и Гукнштики, и те гейские ртуминга на Упаже на Пкелизатор, и это Бельсини Рыжик, Тирга Хозгалс Кирек. Бельсини Крысу Кирек. Я. Взяли Руслан Узну Бой, ну, ну, да, сайт Пайдланджу Хладиндра. Я, кадр. Бугупая, Зингвалда. Ирис Жекпежектен, бірнеше дүркін халықаралық турнирдің жеңімпазы Айдар Махметтің отырғанында көрдіңіздер. Құрметті қонақтар арасында, я мұндай атақты балуандар, бүгінгі біздің атақты спортшылар біздің жарысымызға көптеп келіп отыр. Жанкер болып отыр. Оларды режиссерлеріміз сіздердің назарыңызға сәт сайын ұсынып тұратынына сенімдіміз. Асылға бір тәуекелге бару керек сияқты. Иә, қазір 35 секунд мінекей. Я асыл белсенді, асыл белсенді. Бірақ... Ал Руслан қорғанудың жақсы бір тамаша тәсілдеріне көшкен сияқты. Жоқ, бұл жерде ұпай жоқ ешкінге. Кім біледі, я? Руслан бұл жерде тек ендігі өзін келесі кезеңге қорған шетізгетін жақсы байқап тұрған сияқты. Оның бір жамбасына, бір жамбас ұпайына қоса екі бүгіпай бар. Қарсыласынан анағұрлым басын деуімізге болады. Және сол бір бүгіпайды ол қарсыласына әдіс қолдану арқылы еленді, демек оны тіпті жазғыра алмаймыз. Сонымен соңғы секундтар асыл бармен ай ештеңе істей алмайды ау. Жоқ, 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 жоқ. Уақыт бітті. Айналымға шықты. Алаңындағы төреші қазір. Руслан Абдразақов. Тамаша. 5 минут күресіп, қарсыласынан сәл ғана басымдықпен келесі кезеңге шықты. Құрметті көрермендер, сөйтіп асыл Барменов өкінішке қарай жарысты ерте аяқтауға мәжбүр болды. Иә, шынында да бақшауыма бапшауыма деген осы ерте аяқтап тұр. Міне барын салды екі балуанда. Асылды қазір жанкүйерлер зор қошеметпен шығарып салып жатыр. Міне көрдіңіздер ғой, дәл осы сәтте бүгіпайын алып кетті Руслан Абдразақов. Міне бұл білек күшінің көпшілігін көптігін білек күшінің мықтылығын пайдаланып кетті. Ал енді ортаға келесі жұп шақырылады. Өздеріңіз білесіздер,